Астанадан Ақжолтай хабар. Панфилов ауданындағы универсал жауапкершілігі шектеулі серіктестігі еліміз бойынша жылдың үздік ұйымы атанды. Өйткені бұл зауыт өңірдегі әлеуметтік экономикалық дамуына үлес қосуымен қатар қайырымдылық істерге де мұрындық болып келеді. Бұл бағытқа қомақты қаражат бөлінген. Ұжым басшылығы мәртебелі атаққа Жомарт Жүрек сыйлығының лауреаттарын марапаттау рәсімінде ие болды. Толықтырып тілшіміз Азиза Ғазезқызы тарқатады. Бұл күн Атымтай жомарттардың қайырымдысы еленген күн. Жарысып жақсылық жасаған жайсаңдардың ел алдында мерейі тасып. Бірегей жобада жыл меценаты, жыл тұлғасы, ерен еріктілер, үздік ұйым сияқты бес аталым бойынша 50 үміткер марапатталды. Байқауда туған жерін дамытуға үлес қосқан бизнес құрылымдар мен үкіметтік емес ұйым өкілдері және еріктілер лауреат атанды. Жалпы қайырымсыз қоғам мемлекетке жат және өте қауіпті. Сондықтан да олардың еңбегін елеп, қоғамдық саладағы еңбегін, азаматтық саладағы еңбегін елеп осы жерде өткізіп атқан игілікті істің Жомарт Жүректің маңызы аса зор деп ойлаймын. Үздік ұйым атанған универсал серіктестігі Жаркент қаласында аз қамтылған және көп балалы отбасыларға, мүгедек жандарға барынша жәрдемдесіп келеді. Биылдың өзінде 30 миллион теңгеге жуық қаражатты қайырымдылыққа жұмсаған. Онымен қоса мектептердегі үздік оқушылардың таландыру, ауданда орталық мешіт салу сияқты сауапты істерге мұрындық болған. Жомарт Жүрек премиясы нағыз алтын жүректі сондай бір қайырымдылықпен айналысатын жүрегі азаматтарға арналған. Сондықтан құтты болсын деген барлық номинанттарға. Жаңа біз үздік ұйым болған себептен біз жаңағы елбасының кешегі халыққа үндеген жолдауына сәйкес біздің зауытты бүгінгі таңда жұмыскерлерінің айлығын 15%-ға көтердік. Болашақта және де 30%-ға дейін көтереміз деген жоспар бар. Азаматын бар да байда ететін ел жұрты. Сондықтан көпшілік алдында марапатталғандарды да халық дауыс беру арқылы таңдаған. Өз кезегінде өңірінің дамуына үлес қосқан жомарттарды қоғамдық даму министрлігі де насихаттаудан жалықпақ емес. Азиза Ғазезқызы, Ринат Утиев, Жетісу телеарнасы, Астанадан.